16 желтоқсан тәуелсіздік күні Алматыда 106 сәби шыр етіп дүние есігін ашты. Айтулы датада өмірге келген ол және қыз балалардың саны теңдей десе болады. Ал бір жылда алматылықтардың қатары 60 мың адамға толығыпты. Арна тілшілері мерейтойға орай қала перзентханаларында болып арнайы сюжет дайындаған еді. Назар салайық. Алматылық Самал Жүрсінбай 16 желтоқсанда алғаш рет ана атанды. Өмірге шекесі торсықтай ол әкелді. Отбасы мүшелері сәбиге батыр, ұлтжанды болсын деп, желтоқсан қаһарманы Қайрат Рысқұлбектің есімін беріпті. Осы 16 желтоқсанға дүниеге келгендіктен өзіміздің қаһарман Қайрат атамыздың атын беріп отырмыз. Осы тәуелсіз мемлекетте өстіп баланы қолыма алып отқаныма өте қатты қуаныштымын. Баласын бауырын алған ана қалалық нөмірі 2-ші перзентхананың дәрігерлеріне шексіз риза. Мұнда 16 желтоқсан күні 14 сәби өмірге келіпті. Осындай қуанышты да қобалжулы сәттерді еш алаңсыз бастан кешірудің өзі бір бақыт. Бұл да тәуелсіздіктің тартуы дейді аналар. Ерекше сезім әрине болды, себебі Қазақстан деген ол осы тәуелсіздіктің бесіңде тербеліп жатқан жас мемлекет қой. Енді осы тәуелсіздіктің туын желбірететін осындай кішкентай сәбилерді осындай мерекелік күнде тәуелсіздігіміздің 30 жылдығында дүниеге әкеліп отырғаныма шынымды айтсам өте қатты қуаныштымын. Врачтардың көмегімен жеңіл өтті. Екінші балам ұл Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай істіп Алла тағала бір ұлды берді. Шүкір оған. Сол қатты қуанып тұрмын, толқып тұрмын, қазір сөйлей алмай тұрмын. Мерейтойға орай медицина мекемесі аналарға шағын кәдесыйлар табыс етті. Дәрігерлер ана болудың алғы шартынан бастап, босанғаннан кейін де әйелдердің жағдайына ерекше көңіл бөлетінін айтады. За сутки у нас по городу. Қала бойынша күнделікті орта есеппен 100-ден 120 балаға дейін туылады. Оның ішінде шала туылған, егіз, айы күні жеткен нәрестелер бар. Жаңа туған сәби мен аналардың жағдайы жақсы. Айта кетсек, биыл халық санағы өтіп, алдын ала шыққан нәтиже бойынша ел саны 19 миллион 170 мың адамға жуықтаған екен. Соның 34%-ы 14 жасқа дейінгі балалар. Халқымыз ұрпақ тәрбиесін ұлттың тағдыры, болашағы деп білген. Сондықтан бүгінгі тәуелсіз Қазақстанда ана мен баланың саулығына бар жағдай жасалған. Назкен Еркін, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы.